Қытайда су тасқынымен лай көшкіні 21 адам опат болған. Үстісі жоғалып кеткен 6 кісі әлі табылған жоқ. Елдің орталық бөлігінде орналасқан Сиань қаласында жұмадан бері нөсер толастар емес. Біраз жол мен көпірді су шайып кеткен. Ондаған электр стансасы зақымданған. Өңірде іздестіру-құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Осы Сиань қаласынан бөлек шығысымыздағы көрші елдің тағы бірнеше аймағында қауіптіліктің жоғары деңгейі жарияланған. Өйткені алдағы уақытта тағы жауын селдетеді деген ақпар бар.